Түркістан облысында көктемгі дала жұмыстары жалғасын табуда. Ал еліміздегі көктемгі егіс және егін жинау науқанына ауыл шаруашылық тауар өндірушілері үшін жеңілдетілген несие алуға 70 миллиард теңге бөлінді. Шаруаларға бұл қаражатты таратуға қаржыландыру операторы ретінде Қазагро акционерлік қоғамы, аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамы бекітілген. Қазір жер емген диқандар кең дала бағдарламасы арқылы төмен пайызбен несиеге қол жеткізуде. Нұрбек Байбосын баяндайды. Мақтарал ауданында тұратын Әбжаппар Сыдықов 30 гектар жерін мақтай кет шаруаның көктемнен бастап ала жаздай атқарған жұмысына отбасы да көмек береді. Қазір диқан дала жұмыстарын басы қасында жүр. Мақталық алқапта жұмыс қызу. Кең дала бағдарламасымен алған жеңілдетілген несие қажетімізге жарап тұр. Бұл жер емген диқанға үлкен қолдау дейді ол. Жылда осы көктемнен бастап қаржыландырады. Март-апрель айынан бастап. Соған біз жазыманан сол мақтаға жұмсаймыз сол ақшаларды. Көктемгі жұмыс науқаны, шит алу, удобрение. Көктемгі дала жұмыстары мен егін жинау науқаны үшін елімізде мыңнан астам ауыл шаруашылық тауар өндірушілері жеңілдетілген несие алған. Ал шаруалардан кредит өтінімдеріне құжаттарда аграрлық несие корпорациясы өткен жылдың 99 айынан бастап қабылдаған. Кредитные заявки. Шаруалардан несиеге тапсырыстар қабылдадық. Олар бұл айналым қаражатына тұқым сатып алады. Дала жұмыстары үшін жұмсайды. Дихандар үшін кең дала бағдарламасы төмен процентпен беріледі. Әрі сияқы мөлшерлемесі 5%-тен аспайды. Кең дала бағдарламасы аясында қазірдің өзінде 29 миллиардтан астам теңге еліміздегі ауыл шаруашылық тауар өндірушілеріне таратылып берілген. Несиелеу жұмыстары өңірлерден өтінімдердің түсуіне қарай жүзеге асырылады дейді мамандар. Жыл соңына дейін аграрлық несие корпорациясы 2000 астам шаруаға несие беруді жоспарлаған. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсат, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Түркістан облысынан.